Суреттерде сөйлейді, естеліктер өлмейді, еске алып балалықты жүрек біраз тербейді. Рахмет саған, Минауар ханым, еске алғандар ерлейді. Қызықты кез балалық шақ, естен ешбір кетпейді. Айта берсек, қызық көп қой, оған ештеңе жетпейді. Аман саулық сұрасуға бір минут те кетпейді. Бүгін орыстардың мейрамы ғой. Құтты болсын мейрамдары, орыс досының Пасха. Жете бергін ойнап күліп жүздеген жасқа. Жылдан жылға аман есен жетейік. Бүгін сені шақырады орыс досың асқа. Мен де ауыз бекіттім астан емес, әрбір сөзім әр жерге тастан емес. Қадірімді білгенге шүкір айтып, сөзден ауыз бекіттім астан емес. Бірнеше күн группаға шықпайын деп, аузыменен орақ орып жықпайын деп. Бір сөйлесем тоқтамаймын, тормозым жоқ, сөзден ауыз бекіттім растан егес. Тыйылудың түрі көп істер болсаң, тек қана ас емес қой бастар болсаң. Жаман әдет қылықтан да тыйыла біл, бір аптаға еш болмаса көңілің толса. Аллам бізге бір айды сынап берді, әрбір адам өз өзінше ұнап көрді. Біреулері намаз оқып ораза ұстап, кейбіреулері өз өздерін сынап көрді. Кейбіреуі астан емес басқасынан тыйылуды өз өзінше сынап көрді. Өз өзіңді алдасаң өзің білші, Аллам бәрін төбеден сынап көрді. Ұлсара ханым, саңқылдап тұр дауысың, өтіп жатыр күн менен түн ауысып. Оразаның несі қалды, өтті ғой міне 2 күні. Сәрлікте ішіп жеңдер тамағыңды тауысып. Шығып шықпай отырғанға Астраханнан мың сәлем. Сағынысып жүрейікші көрген кезде қауышып. Сенбі күнің көңілді өтсін, жетіп келген бүгінгі. Қысымыз кетіп көктемге жатыр, мінекей шіркін ауысып. Жаңагүл ханым оралыпты қайтадан. Мен де арнап досыма өлең айталам. Құтты болсын мерекеңіз бүгінгі, гүлдей жайнап жүре берші сайрап ән. Құтты болсын мерекеңіз бәріңе, қыздарымыз көркем сұлу әлі де. Отбасыларыңа береке бақыт тілеймін, сусындайық бұл өмірдің нәріне.